Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге мен Бейбарыс. Біз бүгін Лос-Анджелес Гримес деген ойынды түсіреміз достар. Мен бұны алдыңғы видеомда түсіргенмін достар. Енді біз бұда кодтарын жазамыз да және онымен дрифт деген сияқты заттар жасаймыз достар. Достар, мен оны әлі қайталап көрген жоқпын. Сондықтан дұрыс істей жатпасам, дұрыс істей алмасамдар маған күлмеңіздер достар. Міне қараңыздар достар. Телефонға кіреміз, контактіге кіреміз, клавиатураға кіреміз. 1 9 9 9 1 1 1 1 звондаймыз достар. Достар, көрдіңіздер ма достар? Алдында мотоцикл тұр достар. Бұл ойын қызық. Отырып алсайшы, бірешке. Майкл, басыңа киіп ал. Отырсаң, Майкл, түсіп кете бердің, басыңа. Ей, отыр, Майкл. Отыр. Отыр дедім мен саған не. Мына бетінен барып отыратын шығармыз достар мүмкін. Ал отырдық. Тоқта достар, басына киіп алсын. Ей достар, не болды мынау? Қызықты зат жайттар болып жатыр достар. Мен басқасын жаза салайыншы достар. 1 9 9 9 1 1 1 1 кеттік. Розовый түсті ғой достар, розовый. Басына киіп алай. Киіп ал басыңа, басың ауырып қалады. Бәсе, айтқанын тыңдайды ғой мені. Достар, мына жерде финт жасайтын боламыз. Көрдіңіздер ма достар, не деген? Достар, мына қабырғаға өрмелейді. Көрдіңіздер ма достар? Бұны алдынан да бүйтіп қарай жатамыз достар. Спидометр. Ей, ей, достар, құладым. Достар, қараңғы болып кетті достар. Түн болып кетті ау деймін достар. Жота. Енді достар, мен машина жазам. Қазір 1 9 9 9 2 2 2 2. Давай, машина түсті достар алдымыздан. Біз бұны мынау автоматпен қазір аямай атып тастасақ не болады достар? Жап-жаңа машина кетті достар. Кетті, бәрі сынды, тынды. Ал кеттік, отырып көрейік енді. Ал жүрейік. Достар, былайынша бір түрлі екен достар. Кәне ішінен көрейікші достар. Іші қандай бұның? Достар, ішінен де зың екен. Бірақтан әйнектері сынбаса. Аунайды достар қазір мынау. Түсіп кеттім достар. Достар, қайтадан адам болып кетті. Жаңағы машина мен мотоциклді жазайын мен достар. 1 9 9 9 2 2 2 2 кеттік. Достар, 2 3 болып қалды достар. Мұны адам көзге күйік болып бұда атып тастай салайыншы осыны. Жай. Slow motion. Достар, мен әдейі жай атып жатырмын. Slow motion қосамыз. Класс. Бірақ қазір шыдамайды бұл. Кәннан қойып алайық та. Үй, не болды? Жоқ, әлі тағы саған удар керек па? Болды, болды, братан, керек емес, братан, керек емес. Бәсе, сөйтсейші. Давай, достар, біз машина жазайық. Ой, контакты. Контакты, контакты, контакты. Тұрады бет, тұрады бет. Ал, жазайық. 2, 2, 2, 2. Машина жаздым, достар. Алдымен машина. О, достар, қап-қара, достар. Қара ма, достар? Серия ойын, достар. Сұр да, сұр. Кәне, аның қасына бір мотоцикл тастап жіберейік. Прикинь болсын, достар. Үстінен тастайық та. 1, 9, 9, 9, 1, 1, 1, 1. Үстінен түсу керек қазір. Не достар екен? Менің мотоциклім. Дұрыс жазып алдым ғой деймін, достар. 1, 9, 9, 9, 1, 1, 1, 1. Алдынан түсу керек қазір. Ойнамас жоқпын ғой. 1. Дейміз да. Маған звондамай қояйық. 1, 9, 9, 1, 1, 1, 1. Жоқ, 4 басылып кете берді ғой. 1. Алдымнан түс. Не, достар? Жанынан түсті, достар. Көрсетейін сіздерге. Достар, және де мен байқамай қалыппын, достар. Екеуі бірден қатарынан түсіп кетті, достар. Міне. Давай отыр. Басыңа киіп алай. Басыңа қадалып қалсаң қазір. Бәсе, менің айтқанымды тыңдайды ғой бұл. Мен сіздерге нақты көрсетейін, достар. Алдым көрінбей қалады екен. Достар, түсіп кеттім. Қайттан түн болып кетті, достар. Мынаны бүйтеміз да. Үй, төбелесің ба? Мені берге бере. Үй, берге бере, разын аразы. Үй, қашпа, бері кел. Төбелесеміз де. Ей, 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 мені не ауырып жатсың, ей? Берге бер, төбелесеміз де. Ей, қой дедім, ей. Бәрі жатасың ғой жерде. Өтсің бе, ей? Неме, шығасың ба сен, не? Жағың сындырып жіберемін ғой. Бірақ қажыдамайсың ғой сен. Жоқ болып кетті. Келесі кездескенше, достар, сау болыңыздар. Мен келесі видеомды асыға күтіңіздер, достар. Сау болыңыздар. Бұл ойын ұнаса, смело лайк қой, достар.